Мен судиться буду. Олай қайтармайым. Алтайдан кейін сұрап отыр ғой бұл ақшасын. Мен олар ала алмайды. Біз бір қағазға бірдеме қол қою керек біз, что біз қарсы емеспіз деп. Негізі біз қарсымыз ондайға, мысалы, уже алтай өтіп кетті мысалы. Нұрсұлтанда қараушысы жоқ қарттар мен мүгедек адамдарға арналған шарапат орталығында тағы да жалақы дауы. Көктемде әлеуметтік орталық қызметкерлері карантинде лайықты үстемақы берілмеді деп шағымданған. Енді басшылық ақпан-наурыз айларында еңбек демалысына төленген ақшаның жартысын қайтаруды талап етіп отырғанын айтады. Я в феврале ходила в отпуск. Ақпанда еңбек демалысына кеттім, және 117 мың теңге демалыс ақысын алдым. Енді менен дұрыс есептемедік, программада ақау кеткен деп 51 мың теңге ұстамақшы. Нам неправильно посчитали. Жалпы алдым, мен 166 мың деп алдым маға. Енді маған 50 мың қарызсың деп отыр. Менің мысалы семьялық жағдайым бар мысалы, қысқа дайындық деген сияқты. Семьялық жағдайымда мысалы менің күйеуім бар мысалы мүгедек. 2-3 топтаға деген сияқты. Мысалы, 50 мыңды мысалы мен қайтарым, мен үшін маған қиындауға түседі. Өйткені мен бір өзім жұмыс істеймін бір үйден. Шарапат орталығы директорының сөзінше, мекемеге қайтарылуы тиіс қаржының жалпы сомасы 1 миллион теңгеге жоқтайды. Ол қызметкерлердің еңбек демалыс ақшасын есептеу кезінде қателік кетіп, 31 адамға артық ақша төленгенін, оны кейін байқағандарын айтады. Вот біз оны байқадық, өйткені қазір 9-ші ай мінекей, сентябрь аяқталды ғой, 3-ші квартал. Сонда есептегенде соған өзіміз келдік. Ну закон есть закон. Мы не можем им теперь сказать, что ну да, эти деньги останутся у вас, да? Деньги придется вернуть. Орталықта қазір 246 адам жұмыс істейді, және 500-ге жоқ адам тұрып жатыр. Мекеме 1989 жылдан бері жұмыс істейді. Жаңа ғимаратқа 2007 жылы көшкен. Орталық мемлекеттен қаржыландырылады, және қалталы азаматтарда жиі көмектеседі. Сания Тойкен, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.